Өткен жылы біздің зауыт медициналық препараттарды шығарумен айналысатын Киевтегі өндірістік бірлестіктің құрамына кірді. Бізде жаңа тапсырыстар пайда болды және өндірісті кеңейттік. Ол үшін жапсырмаларды автоматты түрде қолдануға арналған жабдықты сатып алу қажет болды. Бұрын жапсырманы желімдеу процедурасы қолмен жасалды. Бұл қажетті өнімділік пен қажетті желімдеу сапасын қамтамасыз етпеді. Мен кәсіпорында 30 жылдан астам уақыт жұмыс істеймін. Оның 15-еуі бас инженер лауазымында. Зауыттағы барлық өндірісті жақсы білемін. Біздің зауытта жаңғырту жүзінде жүргізілген жоқ. Және қосылғаннан кейін бізде өндірістік техниканы жаңарту мүмкіндігі пайда болды. Маған тапсырма берілді. Орау және тасымалдау аумағында пенициллин бөтелкелеріне өздігінен жабысатын жапсырмаларға арналған автоматты жабдықты табу. Пенициллин бөтелкелері бұл ұнтақтар, түйіршіктер мен сұйықтықтар құйылған шыны бөтелкелер. Біздің компания шығарған пенициллин бөтелкелеріндегі биологиялық дәрі-дәрмектер көп, және қызыл қақпақтары бар қоңыр әйнектен жасалған. Жапсырманың гені 20 мм біз заманауы жабдықты іздедік. Оны ішке экраны арқылы басқаруға болады. Егер бөтелкелердің дизайнын өзгерту туралы шешім қабылданса, басқа мөлшердегі жапсырмаларды пайдалану мүмкіндігі болу үшін пенициллин бөтелкелеріне өздігінен жабысатын жапсырмаларды жапсыру үшін әмбебап автоматты жабдықты сатып алу жоспарланған болатын. Менің өндіріс саласында көптеген таныстарым бар. Мен ең алдымен пенициллин бөтелкелеріне өздігінен жабысатын жапсырмаларға арналған автоматты жабдықты іздеуден кеңес сұрадым. Мен әріптестерімнің өндіріс саласы біздің кәсіпорынның қызмет саласынан өзгеше екенін түсіндім. Бірақ олар маған машинаны таңдауда көмекке жүгінуге болатын жақсы жабдық өндірушілерін ұсына алды. Дәрілік өнімдерді өндіруде көптеген нюанстар бар. Оларды барлық кезеңдерде ескеру керек. Әртүрлі аналитикалық жабдықтардың көмегімен, соның ішінде жапсырмаларды қолдану арқылы бақылау керек. Әріптестер маған Германиядағы екі өндірушіні ұсынды. Мен олардың деректерін интернеттен тауып, оларға менің талаптарыма сәйкес жабдықты таңдауды сұратын электрондық хат жібердім. Екі күннен кейін мен бір компаниядан жауап алдым. Онда олардың техникалық параметрлері бар жапсырма машинасы бар, бірақ ол тек пластикалық бөтелкелерге жарамды. Басқа компания бізбен жұмыс істеуден бас тартты, өйткені олар ТМД елдермен жұмыс істемеді. Әріптестерімнің сол кеңесі бойынша мен қытай өндірушілеріне тікелей хабарласпадым. Таныстар қытайдан жабдық өндірушілер көбінесе машинаның қажетті параметрлері туралы дұрыс емес ақпаратқа сілтеме жасап отырып, толық емес жабдықты жеткізетінін айтты. Мен тәуекелге бара алмадым. Сондықтан орыс тілді делдалдың бөтелкелеріне жапсырмаларды жабыстыруға арналған автоматты жабдықты іздеуді таңдадым. Маған фармацевтикалық жабдықты жеткізу саласында ұзақ уақыт жұмыс істедім, және клиенттердің оң пікірлері бар кәсіби маман қажет болды. Мен интернеттен маман іздеуді бастадым. Мен ең танымал үш компанияны таңдадым. Критерий ретінде мен компанияның жабдықты жеткізу нарығындағы жұмыс уақытын, компанияның салтын, машинаны жеткізу шарттарын қарастырдым. Мен менеджерлердің кәсібілігіне көз жеткізу үшін барлық компанияларға қоңырау шалдым. Бір компанияның маманы 5 минут күту керектігін айтты, бірақ мені ешқашан тыңдамады. Клиентке деген мұндай көзқарас маған ұнамады. Басқа компанияның менеджері менімен спағы сөйлесіп, жабдықтың қажетті өнімділігі, өндіріс мерзімі туралы сұрақтар қойды. 5 күннен кейін мен олардан жапсырмаларды жапсыруға арналған әртүрлі машиналардың 10 нұсқасын алдым, және өзіме таңдау жасау туралы ұсыныс алдым. Мен олардың кәсіби көзқарасы жоқ екенін түсіндім, және маған жапсырмаларды жабыстыратын жабдықты табуға көмектеспеймін. Делдалдың соңғы, 3-ші нұсқасы мен үшін сәтті болды. Менеджер мен кәсіби маман ретінде сөйлесті. Мен өнімділік, қолданылатын шыршалардың материалы, таңбалаудың дәлдігі туралы нақты сұрақтар қойдым. Кеңес беру кезеңінде ол пенициллин бөтелкелеріне өздігінен жабысатын этикеттерді жабыстыруға арналған автоматты жабдықты таңдады. Ол сонымен қатар бөтелкелерді алтыдана пластикалық контейнерлерге салады. Мен ұсынылған жабдықты кәсіпорын басшылығымен тез келісе алдым. Машина сипаттамалары мен бағасы бойынша қолайлы болды. Бір апта ішінде біз жабдықтарды жеткізуге келісім жасастық. Менеджер екі апта ішінде машинаның дайындық деңгейі туралы хабарлады. Пенициллин құтыларға заттаңба жабыстыруға арналған жабдық регламенттік мерзімде қойылды.
жабдықты орнатқанан және ретегеннен кейін біз оның сапасын бағалап алдық. Металл науадан жасалған көк және қызыл қақпағы бар шыны бөтелкелер қауіпсіз қашықтықты сақта отырып, жапсырманы салу үшін конвейер таспасы арқылы, шнек арқылы келді. Өздігінен жабысатын жапсырмалар орамнан шыққан. Машинада жақсы жабысу үшін бөтелкеге резенке білікпен тегістеу құрылғысы орнатылды. Жапсырмаларды беру қадамдығы электр қозғалтқышымен жүргізілді. Біз осы компанияның менеджері ұсынған және ұсынған пенициллин бөтелкелеріне өздігінен жабысатын жапсырмаларды жабыстыратын машинаға риза болдық. Мен жабдықты жеткізу үшін дұрыс маман таңдағанымды түсіндім. Кез келген сатып алуды таңдауда білікті кеңес қажет. Егер бұл кеңес кәсібі маманнан алынған болса, жоба сәтті болады. Маманнан алынған